Нұр Отан партиясы атынан Түркістан қалалық мәслихат депутаттығына кандидат Тәжібек Мұсаев та халықпен кездесіп, партияның сайлау алды бағдарламасын кеңінен насихаттап келеді. Бұл тұрғыда Тәжібек Қалманұлы қала тұрғындарымен кездесу барысында Нұр Отан партиясы халықтың үлкен сеніміне ие болып және сол сенімді ақтау бағытында жүйелі жұмыстарды жалғастыра беретіндігін жеткізді. Қаланы дамытудың басым бағыттары негізінен айқындалған жа Нұр Отан партиясының сайлау бағдарламасында. Оның мақсаты мына халықтың өмір сүру сапасы мен әл-ауқатын жақсарту үшін жағдай жасау. Яғни Нұр Отан партиясы әрбір жеке азаматтың әл-ауқатының өсуіне ықпал ететін экономиканы құру міндетін алға қояды. Ол үшін мынау Нұр Отан партиясы өнеркәсіп дамытуға баса назар аударып, отандық өндірушілер қолдауға, бәсекеге қабілетті импортты алмастыратын өнімдер шығаратын, яғни жаңа өндірістерді құруға ықпал етеді. Ол үшін біздің қалада мына Бекзат мөлтекаудан бар. Сол жерде бізде индустриалды аймақ құрылған. Ол жер бұрын 40 гектар жер болса, қазіргі таңда 310 гектар жерге ұлғайтылған. Сол жерде қазір 20-ға жуық біздің кәсіпорындар шоғырландырылған. Осындай жаңа өндірістерді неғұрлым көбірек мақсат қылып, алға соның жұмыстарын арғырап жылыстыру керек. Нұр Отан партиясының осының бәрін өзінің бағдарламасында осының бәрі қарастырылған. Яғни мынау жаңа жұмыс орындарын құру үшін Нұр Отан партиясы барлық қажетті шараларды қабылдап, яғни алдағы 5 жылда 25 мыңға жуық жұмыс орнын құру, яғни осы жоспарланған. Шағын орта бизнес біздің экономикамыздың өсу резервтерінің бірі ол. Дамыған елдерде 60-70% ішкі өңірлік өнімнің сол шағын орта бизнес субъектілері береді. Біздің қалада да жалпы сол бізде жалпы 25% төңірегінде бізде қазіргі таңда 11400-ге жуық шағын орта бизнес субъектілері бар. Соны біз жақын арада сол 5 жылдың ішінде 20 мыңға жеткізіп, яғни олардың жұмыс істеу үлесін 99%-ға дейін жеткізу мақсаты бар. Барлық қарастырған ол жерде мына жолдардың сапасын жақсарту, таза ауыз сумен қамтамасыз ету, мына сарқын сумен қамтамасыз ету, мына тұрғын үй қолжетімділігін арттыру, жастарға жағдай жасау сияқты Нұр Отан партиясының бағдарламасында осының бәрі қарастырылған. Нұр Отан партиясы көздеген межелі міндеттерді саралап, бекітілген іс-шаралар жоспарын жария еткен үміткер нақты міндеттер аясында жүзеге асуы тиіс жұмыстардың бірнеше саланы қамтығанын атап өтті. Олар ұлт саулығы, әлеуметтік сала, білім беру, медицина және экономика бағытындағы жұмыс жоспарлары кезең-кезеңмен жүзеге асып, партия ұстанған бағытты жандандыра түспек.